Бәріңізге ассалауму алейкум, сіздермен бірге керек арнасы. Қазаққа орыстан сіңген 10 әдет. Әр халықтың өзіне тән төл әдет құрпы, салт дәстүрлері бар. Бұлар көбінесе ұстанған дініне, сенім нанымына сай қалыптасады. Әрине көп адам ырым мен дәстүрді шатастырып жатады. Салт дәстүр адамдардың қарым-қатынасынан туатын ережелер жиынтығы болса, ырым соқыр наным болып табылады. Әлдебір жанды, жансыз зат жақсылық немесе жамандық әкеледі деп сену. Біз қазақ ішіне орыстан енген әдет құрыптар туралы айтпақшымыз. Олардың жақсы һәм жаманын саралап алуды патша көңіл оқырманның өз еншісіне қалдырамыз. Бірінші, орыстар біз қазақты тік тұрып дәрет сындыруға үйреттік деп мақтанады. Иә, рас. Ислам дінінің әдебі бойынша ер адам оң тізесін бүгіп тізерлеп отырып дәрет сындырған. Алайда мұндай әдепті көненің көзі болған ақсақалдар ғана орындағанын көргенбіз. Екінші, арақ ішу. Қазақ арасына ащы судың қайдан келгенін бәріміз білеміз. Қазақ арақпен 20-шы ғасырдың басында танысып, ғасыр соңында әлемдегі ең көп арақ ішетін халықтардың қатарына қосылды. Ескерту, қазір үлкендер жағы болмаса жастар бұл әдеттен бой тартып, исламға бет бұруда. Үшінші, тост айту. Тойда сағаттап тұрып тос айтып, бітіп бермейтін тілек білдіру, бұл да орыстан енген салт. Қазақтың дәстүрінде тойда жасы үлкендер бата беріп, былайғы жұрт ән күй тыңдап балуандарын күресін тамашалап түрлі ойын сауық жасаған. Төртінші, келіннің неке көйлегін киіп. Thank you.